Жанарбек Садыханұлы Әшімжан. Халықаралық шабыт фестивалінің гран-при иегері, халықаралық және республикалық жазба ақындар жыр мүшәйрасының бірнеше дүркін жеңімпазы, мемлекеттік дарын жастар сыйлығының лауреаты. Жалаңаш. Ықтасының қоршап жатқан талағаш. Қырқасының қызығы бір тарамас. Кесіріңнен сақтай көр деп жаратқан, бесігіңнен шешіп алған жалаңаш. Сәби шақта жалау болған құтты мекен, топырағың әр уақыт екен, құтты екен. Қалбалақтап қайғырда жүрсем де, таңдайымда дәмін қалған сүт мекен. Көмейіме бүлкілдетіп ән берген, келген жанға кілкілдетіп дәм берген. Жағың семіп қалмасын деп тіл берген, жолаушысын төр көздіріп хан көрген. Аруына мүсін берген, сән берген. Баласына бармақ пенен бал берген, шақалаққа бесік етіп тал дөрген, азаматқа мыңдай датып мал берген. Көк аттыны басынбаған жалаңаш, басынан сөз асырмаған жалаңаш, жылқайдарып мұқатайдай мұңданып, аралдайын ашылмаған жалаңаш. Тартсаңдағы тағдырыңның сан ауырын, тәкаппарғып өсірдің сен таулын. Мына сені сүйер мендей жан бар ма жалаңашым, бірге туған бауырым. Самғағын деп қанат бердің, ат бердің, сағат сайын аламанға сап келдің. Көмбеңді мен сан, шаңғылдым көңілін, табу үшін жалаңаштай бап кердің. Жалау алсам батыр болдым, бас болдым, қажет кезде үйілген бір тас болдым. Қасқа туған, қасқа сулық досыма, ауылымда айта-айта мас болдым. Кезге түскен көзін көріп тек тұлдым, тас пен емес достарыммен шеп құрдым. Қазығұрттың төбесіне шыққанда жалаңашым көріне ме деп тұрдым. Топырағын сатқандардан безіндім, атырабым өзіңді ойлап көзілдім. О туған ел, сені сүйу арқылы бар қазақтың қасиетін сезіндім. Айтпа маған бүгінгі ауыл дерегін, естіледі бөлек дауыс бөлегін. Жұдырықтай жүрегімді қолға алып жұмыр жерден жұртым іздеп келемін. Кемиенің шапаны. Жоқшылықтың шоғы түскен шашырап, жүрегіңдей шапаныңда жүз жамау. Қадыр Мырзали кемиенің шапаны. Бұрт-бұрт үзіп көңілімнің шектерін, жалын қорап өткенімен бөктерін, өтті қадыр, өлең қылған өлмейтін кемиенің қырық жамау шекпенін. Сол шақта да запыран құсып зар елеп, жазған ақын тұрса керек жар үйде. Бір кебіске жарымаған кемейне, түркпендегі ең ұлы ақын әрине. Төрелерім төрін дәйім босатып, қара жолдан қадекеңді тосатын, үркер әлі үрккен жоқ үкі ояу, үргеніште еске оралды қос ақын. Низамиді, Ганжауиді, Жәмиді, ұлықпанды тұстас тұтқан жан игі, тағдыр оның таспа тіліп етінен, қу жоқшылық жон арқадан қариды. Қайыр сұрап ағайыннан, бауырдан, бәдәуі боп кеткен солай ауылдан, бір көрініп мұнардан, бір көрініп сағымнан, ақырында құм астынан табылған, алтын адам жыртық шапан жамылған. Аспаныңды қанша дәуір желдетті, тарпаң жылдар тағдырыңды келдетті. Құмда көшті, жылдар көшті, жер кепті, оғыз баба алтын шашақ жамылған, дүр сілкінтті, түркпенді, телпекті. О, түркпен, мен сененді таныдым. Таныдым да намысымды жаныдым. Күллі рухын күндіз-түні күзеткен, тумаса да туғандайын, жарығым. Уа, дутар, саз шуршы сағаңынан, түркпенге түбірімен жаңарған, қайт оралды рухын тоналған, кемиенің шапаны да жамалған. Құрлықтарды құрлықтарға қосатын, қуаты кең, суаты кем, тосатын, үркер әлі үрккен жоқ, үкі ояу, үргенішті еске оралды қос ақын. Абызымай алаш жұрты бас тиген, талантты тау қопарып тас түйген. Ташауызда түсіменді қадекең, көңілсіздеу, көне тоздау, костюммен. Thank you.
Қара қазан. Артыма бір қарасам қайырылып кездер көп, әр күн аңыз, тайы күлік, күн шуақта қап кеткен шүберектей сол күндер қалдау, дар-дар айырылып. Таулы өлкеде қиялдың ұшағында, қонарында жел біліп шуарында, біздің ауыл күтетін қызыр шалды, қып-қызыл ұрандардың құшағында. Айналып бүкіл ауыл бір қауымға көшені толтыратын, жырдауылға саясаттың кимей-ақ салшекпенін торқалы той болатын күнді ауылда. Немерені жетектеп апаларым, көрші үйдегі көжеге апаратын, әйбәт киімін киіп ап аталарым, алатаңнан беретін баталарын. Қара торғай көбеді сол жылдары, қарлығаш құс болатын елдің бағы. Наурыз шешек жепсетіп жіберетін, қыстан қалған қырдағы тоңның бәрін. Атқан кезде рауандап таңғылаңы, біздің үйде жасанып жаңғырады. Жеті түрлі дәм қосып тоғыз жанның жананамыз мейірін қандырады. Разы боп қалса аға пейлері, көже жетпей бұртияр кейібіні. Шеше ялғи ырысқып тосатығын, қырда жатқан әкейдің мейірімін. Ораққа да орылмай, төске түспей, әз наурыз көнеден көшкен іздей. Көзімізді көктемде тырнап ашып, көппен бірге көш керіп, өскеміз қой. Жыл келгенде жылғаға бұлақ келді. Біздің елге ақ бастау суат болды. Қара қазанда асылған аппақ көже қара алдың бойына қуат берді. Ескі жылдар ескегін қағып денді, шәр Алматы шақырды жарық берді. Көже жасап берем деп, көшкен кезде қалағанам қазанды алып келді. Ырыс келді қазан мен әулетке бұл, ұрпағына тілеген дәулетті өмір. Қызыр қария, қазаққа дос боп мәңгі, алақанын жайса тек сау кетпегір. Жүректе мәңгі қалар ізгі жыр бұл, көңілім бала күннен жүз бұрып жүр. Немере шөберені жинап алып шешем бұл күн, жер ошақ қыздырып жүр. Өмірдің өр ылдиы тасы мәлім, шашымның ағын кейде жасырамын. Наурыз келіп қалған жоқ екен деп, әр күн сайын анама асығамын. Ақбөкен Болат Сембаевқа. Сақасын жердің иірген, сорымы әлде бақ бекен, үркіп бір кеткен үйірден Алматыда жүр Ақбөкен. Бүкен бе әлде киік пе, ойпаттан көрдімдір көзде, асырсап жүрді биікте адамға ұқсас бір кезбе. Қарқара деген қарөлең, Алатау дейтін ақөлең, бүлкек бір қаққан бүкеннің мекені болды бар әлем. Шақтарда сол бір шағырмақ, құлжада кіндік қанын қап, қарқара жәрменкесінде жастығын өтті жалындап, жарысқан тағдыр күлікпен. Ол да бір ғажап кезекен, үйсін тау жақтан үріккен Сембаевтың өзі екен. Тағдырың неткен тебеген, көрмегің алда көп екен, тау жақтан түсіп келген жер, таусы көрдейтін төбе екен. Қазгүге келді асауыл, жәртәлем ойнап көзінде, жолыңды тосты осауыл, Мәскеуге кеткен кезіңде. Күніміз біздің ол кезде Москва жақтан ататын, түніміз біздің манаурап Мәскеуге барып бататын. Қараша, қаңтар, тамызда, өзіңіз жайлы аңыздар Алатаудан арасып, ауылға жетіп жататын. Еліңді жырмен еріткен, сезімшіл ақын сіредің, жәудір көздерді еліткен шаш ұзын ақын сенедің. Ұнатып сымбат сыныңды, ағалар сізді жүрмақтап, өзіңді және жырыңды тұмаған кетті құндақтап. Жақыны және жаттары дүбірге толып қапталы, жұлдыздай бағы жансын деп Сейд Ахмет өзі баптады. Көрінбей кеттің шелектен, көрінбей кеттің залдардан, естілді даусын кенеттен сырахана мен барлардан. Тусада бүгін жаңатан, кешеміз дәурен күдікпен, ағалар тосқан алақан, ақталмай қалған үміттер. Өлең бір қонған бақ бекен, жаяуда екен ат деген, атақ пенен жоқ шатағы алпысқа келген ақ бөкен. Тоқтан кердің тұқымы, тұлпар аттың нәсілін тапқан шажа тоқтанның тұқымы жасаған берген ырысбай досқа.
Айжылды алақ ашып, желкенімен шекара шерлі бір күй шертеді ме? Арғы беттен жеткен бұл әңгімеді оқиғасы ұқсайтын ертегіге. Еріңе қанат бітсе ел не десін, біткен қанат қайрылса ерге десін. Наратқа жаратқан бір тұлпар берген, Бейжіңгер біте оқиған белдемесін. Жұмыр жерден жүлдені сүйрек қашып, сол тұлпар шапқан дейді сирек қасыр. Шыңжанда енді мұндай ат болмайды деді жұрт, итімнерді ерек басып. Ат мінсең ариманды тазалап бар, тілек үлкендердің таза, мақпал, қазақтай қайсар қалық аман тұрса, шығады азаматтар, қазанаттар. Шапшал, күнес, текес пен күре жақтан, мұнартады біресе күледі аспан. Бұл өлде тұлпарлар көп, топты жарған бұл өлде батырлар көп, білек асқан. Қара жон қолдам еді, жаттам еді, шолақ дерек сенде бір шоқ бар еді, өртекесті өрнекте өрлей қонған, топ елдің төресіндей тоқтан еді. Жүректі үлкен баптап жасы қосқан, атшылық бітпес бір жыр, басы дастан. Есті дейл жаратты деп шажа тоқтан, тұлпар шығар тұқымда нәсіл асқан. Құлыннан жабақ өтіп құнан болды, әр өткен жүз күн той бір ән болды. Топ бәйгенің ішінде қылаң болды, аламанның ішінде сылаң болды. Қасиетті судан ба, оттан беді, жоқ әлде нәсілшілдік баптан беді. Құлжаның қудаласын құрлық көрмей, жануарың жаратса аптау тегі. Сынаушылар мін таппай аттан тегі, қазанат пен текестің мақтан делі. Күлі Шыңжан әлі күн сол тоқтанның аңыз етіп айтады тоқтан керін. Санбайгеден оқ бойы жетті дейді, кештен салса таң алды өтті дейді. Тоқтан кердің тұқымы арғы бетте, шаймақты аралап кетті дейді. Тоқтан кетті, артында із қалам екен. Апа алаң, ауыл ел алаң екен. Кей күндері тоқтан кер кісінеп кеп, шекараны ем бойлап шабады екен. Жоқтады жар, жыр жазып жоқтады ұлы, айырды ұлы ат пенен жат қадырын. Қос бірдей тұқым қалды сол тоқтаннан, қазанаты, жел жүйрік тоқтан кері азаматы, ырысбай тоқтанұлы.